sizin bugünkü ser mazmun juda tüsnükli halk yeldiri adamgarchilik ülken siyasatka batkan ülken sözünüz yestik. Sizin şiirin sözleriniz biz üçün ülken mektep, ülken üniversitet olup hizmet kaldı. Yekimin 16. yılı Şomanay'da siz beni uşatkanda sizin siz sözünüzü yesip siz aittiniz. Men Özbek Karagalpak halkının prezidentimen dediniz. Ben aittim bu sözünüzü altınka kaplaymız, bavurumuzga basamız dedim. Bugün biz halkımız. Siz yerdin prezidenti emas, Özbek halkının, Karagalpak halkının sahi atasına aylandınız. Sebebi sizin hemme akıl parasatınız, sizin minnetiniz, kılgan kızmetiniz, jankörlük istediğiniz hemmesi halkın dersağlığın saklığa, halkın tamakın tozluğa, halkın jasal şariyatını jasalığa karakıldı. Sonun için siz Özbek Karagalpak halkının hakiki sahi atası olup kalsasınız. Ben azı 98 yaşamam. Soğan karamazsan sizin hemme söylediğin sözlerinizde hatta ki selektörünü sebeşeğine aitken akıl kapılarınızda, taraflarınızda toluğu menin ben tınlayman. Sebebi ben sizde böyle kuda bir ben sizde hürmet koyman, sizayman. Sizin akılınızda, sizin biliminizde, sizin kalp kuşun jankör patriyalık sezminizde ben sizayman, hürmet koyman. Жеті жыл тарих үшін көзі жұмғандай уақыт. Жеті жылдың ішінде сіздің істеген жұмыстарыңызды мен кейінірек айтамын. Тәжірибеде сондай тарихи уақиғалар бар. Мысалы, Қытай халық республикасы 1 миллиард халқы бар. Сол уақытта 70 milyon halkı var Japonya'nın kolonyası oldu. Japonya Kıtay'a şuma keselini tarattı. Kıtay'da tonadı, taladı. Kıtay'ın bayrağı hesabında Japonya ozunun ekonomisini kurtardı. İkinci Jersizlik Ulus'tan keyin Sovetler Avukama Kıtay'a armiya jiberip 15 gün içinde Kıtay armiyası yok oldu. Sonra esip Kıtay Halk Respublikası deyip özlerin jariyeladı. Deng Xiaoping'in modeli boyunca Kıtay rivojlanıp sonra 70 yıl içinde dünyada ең рәвәжләнгән Америка Құрама Штатына тең үлкен құдіретті мемлекетке айланды. Бүткіл дүния мемлекетлерінің ішкі валовой продукциясының 20%-ын Қытай береді. Бұл қандай жетістік? Енді Өзбек моделінің авторы сіз. Өзбек моделі. Жеті жылдың ішінде сіз Өзбекстанды, Қарақалпақстанды дүниеде ең рәвәжланған, алға талпынған, халықтың тамағы тоқ, құрғыр сай соғын, жайы бар, газы бар, машинасы бар,
елге айландырыңыз. Соның үшін сіз және сәтір алыман өзбек халқының қарапат халқының сахи атасына айландыңыз. Бұ атасы олып, жүз жасап, денсаулығыңыз беткен болып, Өзбекстанды, Қарақалпақстанды жақын жылдардың ішінде дүниеде ең рожылаған мемлекеттердің қатарына қосады деген мен сенімім бар. Өзбек моделі, сіздің істеген жұмыстарыңыздың әмесі қал сирайды, қалта ғап бар. Шапкат Бираманш, біздің президентіміз аяқ басқан жері рожылады, гүлінеді. Аяқ басқан жерінде бақыт келеді, қол қолап қуатлайды, жарылқайды деген халықтың ғапы бар. Бұл хақиқатлық. Бүгінгі шығып сөйлеген сөзіңізді. Қарақалпақстанға беремен деген жәрдемдеріңіз. Бұл енді есепте болуы мүмкін. Хақиқатлықта бұндай цифрларды беріп, Қарақалпақстанда жақыншылардың ішінде гүлдендіру планы айтқан ғаптарыңыз біздің жүрегіміздің төрінің орнын алады. Сізге мың мәртебе рахмет айтамыз. Жеті жылдың ішінде сіздің ақылыңыз бенен, даналығыңыз бенен, біліміңіз бенен, сіздің біліміңіз ең кемінде екі академиктің білімі бар сізді. Сол білімді, терең ақылды, білімді, халықтың ажырануы жақсы тұрмысы үшін жұмсаватырсыз. Сіздің қылған қызметіңізді бүткіл дүния жемеетшілігі қабыл етті. Дүния жемеетшілігінің алдында сіздің үлкен абыройыңыз осы. Өткен жылы Бакуде болған, блокқа қосылмаған 81 мемлекеттің үлкен жиналысында бас докладты сізге берді. Ильхам Әлиев жиналысты ашты, үлкен докладты, бас докладты блокқа қосылмаған мемлекеттердің саясатын, рожылану жолын, әмесін Өзбекстанның тарихына байланысты қылып жасап, ілми конференция болды. Бұл үлкен хүрмет іздет. Сіздің әр бір басқан қадеміңіз, елге бақыт келтіріп атты, елге ақша инвестиция келтіріп атты. Сингапурға барып, 5 миллиард доллар инвестиция алып қайттыңыз. Германияға барып, 9 миллиард евро алып қайттыңыз. Қытайға барып, 25 миллиард алып қайттыңыз. Қатардың президентін шақырып алып, 12 миллиард. Самархандағы симпозиумда өткен Евро республикаларының банкілері 4-5 миллиард доллар беруді олай мойда қылды. Соның үшін сіздің әр басқан қадеміңіз елге бақыт келтіріп, елге доллар келтіріп, дақыт келтіріп, абырай ата құрметті келтіріп атыпты. Соның үшін сіз бізге қадырдан еліміздің басшысыз. Сізге 100% Қарақалпақстан халқы дауыс береді. Дуан пешеді, дуан жоқ. Thank you.